Менің «Алтын адамдар елі» атты кітабыма енген өлеңдерден үзінді. Ұстазыма, қиялыма қанат бітіріп, арманымды алға сүйреттің, өмірдің сырын ұқтырып, күресуге үйреттің. Баулыдың нәзік гүліңді, жоқтатпай ата-ананы, бойыма құйдың білімді, ойыма құйдың сананы. Ұстазым, сүйем өзіңді, сондықтан тыным таппаймын, өміріммен, ісіммен, еңбегіңді ақтаймын. Алсам деп кетіп барамын, алдағы күннен есемді, қиялмай сізге қарадым, әзірге аға, қош енді. Шығарып тұрсың толғана, шәкіртім едім тіл алғыш, айтарым бүгін сол ғана, барлығы үшін мың алғыс. Анама, өміріме бар бақытты сыйлаған, асыл анам, ардақтысың сен маған. Жыр жазамын өзің арнап өйткені, мәңгілікке борыштармын мен саған. Қарайладым дидарыңа нұр тұнған, көкейімде бір ән жатты бұлқынған. Көктем менен ана жайлы ән еді ол, тербеп еді дала гүлін құлпырған. Таңырқадым таң ғажайып далама, теңедім мен оны дархан анама. Құшақтарын неткен аш кеңеді, мейірмандық нұрын сепкен санама. Айналайын мейірімді жүзіңнен, күлкіңнен де бір жылылық сезілген. Бұл дүниеде өмір сүргелі, таппадым ғой ана, артық жанды өзіңнен. Бір қызы боп туылдым да қазақтың, оның дастан жырын жидым ойыма. Қазақ тілі теңдесі жоқ ғажап тіл, үстімен сынды анамнан бойыма. Айналама үлгінеге тараттым, ұстаздық болды менің асыл арманым. Елін, жерін, көлін сүйдім қазақтың, қазақ тілі мамандығы таңдауым. Көпке үйретіп тұнық сырлы тілімді, азды көпті абыройға бөленген. Ана тілге арнап күн мен түнімді, тұнығынан қанбай ішіп келеммен. Тіл үйрену барша үшін зор міндет, тілім алтын діңгегі ғой ділімнің. Аттан асқа тіл үшін бұл елдің деп, мақтаныш етем мамандығымды. Өзге ұлттың да өсті тілге ынтасы, қалыптасты өзіндік тіл ортасы. Қандай жақсы жүректерден жүрекке тіл үйреніп жүріш уақыт нұртасып. Қазақ тілі маманның бірімін, әр сабағым қызы түрде өтеді. Басты міндет кемел қазақ тілінің ұқтыра алу құдіретті тіл екенін. Туған жер, ажарлы туған өлке атырабым, жайқалтқан жасыл әлем жапырағын, тіршілік атаулыға қуат берген ол сенің қасиетті топырағың. Ақ көлім, мақтанышым мақпал көлім, сағымдардан жасыл алқа таққан көлім, толықсып толқын атып көк айдыны, айнадай мөп-мөлдір боп жатқан көлім. Ақ көлдің жері қандай, көлі қандай, суы бал үйір еді тілі балдай, күлімдеп шалқып жатқан айдынына мен ұзақ қарай бердім көзімді алмай. Көрсем деп армандап ем сені көптен, таласта әсер жер жоқ сенен өткен. Табиғат анамыздан айналайын, өзіңді өлкемізге тарту еткен. Жақынын бермейді жатыңа, оны қой, кені қой ақылдың. Аты да, заты да, хаты да, мұңы да аяулы ақынның. Ғаламның ауыртпалығында сан мәрте өткізіп жүректен, таутаспен шөлейт құм шағылға гүл емес жүреккен. Өкініш өртеген өзегін, жегідей жейтұғын жанын мұң, сен нағыз ақынның өзедің, шаң басқан архивтен табылдың. Иілмей алдында ұлықтың, тай салып ықпадың әлдіден, о нәзік жаныңды кім ұқты? Бір кетті өзіңмен мәңгіге. Аяулы атыңда, жөніңде, сөзіңде бір құдірет бар білсем, хан тәңір шыңыңдай өмірге өлмейтін өлең боп қалдың сен. Айтшы дағы, айта түс жаныңды, жыр бесігі тербетеді жанымды. Сенің салған әндерін, ай әндерін, әуезін ай құлағыма жағымды. Ел түсе де ешше алмай әніне, ынтық жүрек көнетеген бәріне. Сарыарқаның серілері секілді отырысың жарасады сәніне. Жан толқытар, әніңді айтшы тағы да, қайталаймын сазыңды мен сағына.
Бұл киімді денейімде сорма, балайым ба әлде мұны бағыма? Айтшы тағы, айта түс жаныңды, сенің әнің тербетеді жанымды. Сенің әнің құлағыма жетсе бір, сағынам көкжиекті сағымды. Келер күнді сағынышпен санаймын, әніңді үнсіз тыңдағанды қалаймын. Қыр астынан естілер деп өр даусын, есік жаққа жаудан қараймын. Боз ұлатаң бақытымдай жаңа бір, арай нұрға бөленді бел, дала, қыр. Әрбір күнім адал досым сияқты, тілегі ортақ, үміт өзге жанады. Құбатаңның құшағында ырыс, құт, жер ана тұр, самал желді тыныс қып. Жарты әлемді жадыратқан жарықтан, бойым балқып, сезім таптым бір ыстық. Ызғарсынып, ақпан ұзап астығыр, естіледі бақтан ұяң, пәс күбір. Көк бүршікпен бірге таңда оянып, жырлап кетті ғажайып бір жас құмыр. Аспанда шырақты жұлдыздар топтасып, күлімдеп төбемде, тізілген ақ меруерт жұлдыздар тұрсындар мөлдіреп көңілде. Кеудемде күйік бар, сездің бе? Сығалап жаныма қарайсың, адасқан алыста жалғызбын, жасаурап несіне аяйсың. Назарбаев зияткерлік мектебінде Аманкүл Бәкен қызының «Алтын адамдар елі» кітабының тұсаукесер кеші болып өтті. Аталған мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен ұстаздық ете жүріп, қолынан қаламы түспеген ақынның әлі де жазары көп. Өткен ғасырдың 90-шы жылдарының басында Ақкөл орта мектебінде мұғалім болып еңбек жолын бастаған ақын бүгінде осы саладағы еңбек өтілі 35 жылдан асқан. Талай шәкіртті түлетіп, білім нәрімен сусындатқан жан. «Алтын адамдар елі» кітабына бірқатар өлеңдері мен әңгімелері еніп отыр. Тұсаукесер кешіне ақынның ұстаздары мен әріптестері қатысып, ізгі тілектерін жеткізді. Сонымен қатар өзі білім беретін оқу ордасындағы шәкірттері ақын шығармашылығынан өлеңдер оқып, концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Менің «Алтын адамдар елі» атты кітабының таныстырымы болып жүріп жатыр. Бұл кештің мақсаты елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласына орай ұлттық құндылықтарды дарыту, оқушылардың бойына сүйіспеншілік, туған еліне, жеріне деген сүйіспеншілік арттыру. Менің кітабым 3 бөлімнен тұрады. Алғашқы жыр жинақтарында отан, ел туралы тақырып, әрі қарай табиғат аясындағы әртүрлі тақырыптар болып табылады. Аударған мен әр нәрсе назарымды, жазбай қойсам қаламым жетімсіз, ауырлатып қоярдай азабымды. Ағылмастай алмасам, қайраттанып, кететіндей мына өмір жайдақталып. Ақпаратты досымен сырласпасам, нар көңілім жайрап, жайрап қалып. Шуақ шашып, жырларым жүрсін менің, өрнектейін өлеңнің гүл-шілтерін. Сәби күлкі төксін тек арайлы әлем, естімейін дүние күрсінгенін. Жетегіме жүргейсін жырым бүгін. Білесің бе, өлеңнен ғұмырлымын. Асаусайдай арқанға оратылған, тентектігін ұнайды қынырмаған. Ойларым көп, бұрында өрілмеген, қызғалдарым, жырларым терілмеген. Қанатыма күш беріп, қолды әркез, ақ ниеті періштем, сенім деген. Бола ма түңілге, жаны, қаны, жүрегі жүрі бірге. Жақсылардан болмасын жыл ойынде, өмірге бұл, керек ақын өлуге. Сәл нәрседен, жапырлап қалуға да, тырыспашы, болса кер жаның таза. Сәл нәрседен кететін ағаттықты, қияс кеткен қадамды қабылдап ал. Болмашға ренжіп, жасқан шақта, даурық байық сол үшін аттан сапта. Сәл нәрседен кететін қыңыр қылық, сәл нәрседен түзетіп жатқан шақта. Рас, жіктеу керек ау мұны да, жіктемесе белгісіз. Кім оған? Отбасы кеш, отбасы жарастығы рас. Сәл нәрседен бұзылады. Сәл нәрсеге тәуелді заңғар сенің. Септігі бар әр неге сәл нәрсенің. Болмысы да ғаламның нәзік мына. Одағайлар осыны. Айдалап бір ақтап шылап сеткенде, мазасыз тым жаныңда сандылықтар. Мені ойлайсың да, таулар қалғап, терең ойға батқанда, дала шалқып жатқанда, түні бойы ұйқы бермей сылдырлап, терезеңді жапырақтар. Сен мені ойлайсың. Мен сені ұнатпасам, алаңдамас берім жырақтасаң, сен басқаша ойлама үнсіз қалып, жан дүниеңді
пайғамбарға балаймын. Өлең аққу, таңдап қонай келі, абай теңіз жыр толқыны ақ айлан. Жыры маржан, нұрын шашқан арайды, абайды мен пайғамбарға балаймын. Бас деймеймін күштілікке, байлыққа, басымды емін құдіретімен абайды. Мен жоғымды өлең жырдан тапқанмын, жыр маржанын тұмар қылып тапқанмын. Мен жырласам жүрегімнен төгілер, өтекшілден сырымды жаққанмын. Тамсандырып досы түгіл жақты бір, табындырып жасты өлең жақсырым. Шын тілекті тапқын келсе өмірден, абайды оқы, абайды сүй, жас болын. Әуелі мен толқыналы тағдырған абайды. Көңіл күйдің ағжарма әуелінен, шақтығының жан тербек газанының. Көк көрлегіш келмей ме ақын жаны, толқындарға ақ көбік ағынғағын. Сырласатын ешкімде табылмады, сырласайын өзімен лағыл жырып. Бақыт құсын шыңғап шық шыңыраудан, 25-тің бәрінде сабылдыртам. Сосын таң нұрын жырмауған, төсте ойнап жатсын бір сағым қырқан. Тақырыбым кең менің, дархан тіпке, 20-шы ғасыр бұл ағылған ән. Тіршіліктің тынысын әртан күткен, жырмамес әуелі табын маған. Бұл өмір толған тағылым ұстанардай, әр сәтте келі рух ұстабардай. Бос өткен көп күніме өкінемін, қас қағым мәңгілікте ұстап алмай. Ар тұтып аздырмаған дала салтын, жұртымда дарқандық мол жарасатын. Парқынан айналайын ұға білген, қас қағым мәңгіліктің парасатын. Ғажайып алау нұр боп күн батқанда, шешінем сондай сұлу сымбаттарға. Алтынға айырбастап ала алмаймын, қас қағым мәңгіліктен қымбат бар ма? Бұл дәурен арман ғұмыр қиялдаймын, сүйсініп өлең сөзден сый арнаймын. Өзге күй өз алдына түрі күннің, қас қағым мәңгілігін қия алмаймын. Жүз жасап жазалмаспын одамындай, дем бітсе тірлік тоқтап болармын жай. Әр ғұмыр кезек кеткен бір керуен, қас қағым мәңгіліктің қонағындай. Оян аман таң сызылып атқанда, мөлдір бұлақ таудан құлап аққанда, шапақ шашса мынау ғажап тіршілік, ойлаймын мен осы екен деп мәңгілік. Жол жүгіріп соқпақ жатыр бұрандап, шексіз дала ағаштар тұр сыландап, түнгі думан іссіз кеткен күрсініп, ойлаймын мен осы екен деп мәңгілік. Өмір сүйгіш жаным жәннат төрінде, бақыт қуып арман еткен ақ тілек, бейбітшілік туы түспей желбіреп, тұрып қалсын көп ғасырға мәңгілік. Шырқалса әсемен мен күй, қуанамын күлемін. Өмірімнің сусыны әнсіз қала жүремін. Ән аялар жанымды, жүрегім кетер жарықтап, әнсіз күнім көңілсіз, әнмен шым қалықтап. Жаралы жанның дәрісі, әнмен күйге құмармын. О, табиғат құдіретті, қандай әнші сыйладың. Тыңдай берсем әніңді, көңілімді тербеткен, халқың сүйіп мақпал, жолыңа сеніп күлеккен. Туған ана, сағымды даламына, дала сенің қараймын қабағына. Жалан аяқ жүгірсем төсінменен, тікенегін кірмес ау табаныма. Сар даламнан сарғайып танатады, керемет бұл, керемет далатаны. Бір сезім тұншықтырып, бір сөзім оятады. Жыр боп мен тербейді тұнық түнін, сен маған, мен өзіне сүйіктімін. Үнсіз ғана жатырсын тұйық дала, тұйықтығын бәлкім ол биіктігін. Жүрегім өзіндік бір табар әнін, өз еміндер өз салған жараларын. Мен өзіне тартқан бір тұйық балан, алайда тұйық суға баламаған. Талайлардың құмына көмген мекен, жел маямен бабалар желген мекен. Мені де шөл даланда жаратып ен, сондықтан саған ылғи шөлдеп жетем. Аспанда шарықтап қарлығаш, құлдырап жерге де ұшады. Қаншама кеңдікте ұшса да, жайғандай қара жер құшағын. Жүрсе де биікте, алыста, туған жер ыстық жанына. Ақ бесік үлпілдек ұясын, сағынбай қалайша қиярсың. Болса да әлемде кеңшілік, жүрсе де еш көрмей кемшілік. Аядай ұясын сағынтып, қуалап ұшырған тіршілік. Ескермеппін өтерін балшағымның, балшағымды тамсанып аңсадым мұң. Қанша мұңның мен таттым тосағынан, тосадалдан тылсыма қанша күннің. Несі күтер
туған ел осы менен. Жүріп келем өмірдің көшіменен. Жалғандықтың жармасып жағасына, ақиқаттың әніне қосып өлең. Бұлдыр күндер күтетін сенсің алдан. Бір жалт етер отыңды берші жалған. Самғап мен де барамын болашаққа, жылдарымды ғасырдан еншіме алған. Көңіл сыры, сағыныш па, білмеймін, үміт бәлде, сызат болып түскелі күдіктәнге. Қалайдай суыған сонау сәттақ, көңілімді сен салған жылыттәндер. Күтпеп бұнау мен сенен төтен көмек, аңдыздаған айнала қатерде көп. Қорықтым сонда жаныңның жалынынан, өз-өзімнен өртеніп кетем бе деп. Келе жаттың шуақ боп шашылғалы, асқақтыққа тәнтімін басыңдағы. Жанарыңдан лапылдап жанған отты, көрем дағы қаламын, жасып налым. Арман сөнсе, жүректерде сөнеді, тағдырыңа сонда қауіп төнеді. Керенаулық белемесін бойында білім, еңбек бұл өмірге керегі. Әсемдікпен сұлулықтың көркі бол, тазалықпен мөлдірліктің төркіні. Қыл түсіріп күрлетпендер көңілдің, махаббаттың айнымайтын серті ол. Заман жақсы, таптамаша дегенмен, ақыл ойды қажет етер тереңнен. Тіршіліктің тыныштығын қорғандар, ядролық тажыл оты дегенмен. Мұстау болып мұңайып ойланамын, шомамын, ойға қалың. Құмшағылды аңысыз жоғалтқан сол, тынышымды алып мазалап қоймаданым. Керек емес байлықпен мансап маған, көңілімде сырларым бар сақтаған. Бұқтырманың сарыны, соның сарыны, ақжал толқын, ақарман, ақсатқанын. Қайсарлығы қаратпай шын қызға да, тұлау бойы бір үсіп, бір мұздаған. Кер бұғау шаңырақтай мүйізіңе, барасың баданадай жұлдыз қадап. Ескермеппін өтерін балшағымды тамсанып аңсадым мұң. Қанша мұңның мен таттым тостағынан, күтеді алдан тылсымы қанша күннің. Несі күтер туған ел осы менен, жүріп келем өмірдің көшімен. Жалғандықтың жармасып жағасына, ақиқаттың әніне қосып өлең. Бұлдыр күндер сенсің күтетін алдан, бір жалт етер отыңды берші жалған. Сүйреп мен де барамын болашаққа, жылдарымды ғасырдан еншіме алған. Сезімге еріп құйтырқы күлкі орнына аламын, түні бойғы ұйқырқып көз ілемін таң алды. Тыншу табам қай күні елегземін негемен, әлденеге айқыны кеберсейді кенезем. Үн қатпады бақтартып өлең мезі, ой мезі, кейде ашуын ақтартып жуасытам кейде өзім. Көкірегін айқара күрең өзен жатсашып, бағыттарға бейтарап жалаң төсі баттасып. Таразым тәбәрігім, ертегі дерсін, ертегі, бақтары қандай әдемі. Таразым жайлы мен тегі ақтыра алмай келемін. Көрген жоқ менің әліде, құлашым кеңге сермеліп. Болған жоқ мақтан әнімен, туасы менде желжелік. Мәуелі тал мен дарағы, солардан сая табамын. Ертендерменен еншілес, ғасырға күі қала бұл. Көкірекке тұнып тұр қазір жамбыл ата жырлары. Сеземін сая бақтардан жасампаз жасты қырғағын. Шырайы кіріп, шынайы көктемнің күліп тұрайы. Омыра от қой, оғанда табыну керек ұдайы. Гүлзарлар орнап, бағашып, өсуде жасыл қалашық. Мұнара тұрба мұжалар, бой созды көкпен таласып. Қажырлы қайсар адамдар, дес бермей, желге боранға күресіп жатыр табандап. Іздеуде олар жанарына асатын асулар алда. Таразым менің, дәл сенен тумаса керек жалқы өлең. Ертенің үшін тер төгем, өссінші сенің мәртебен. Ертендер туар асылдай, көкірегінен бұлақ ашылмай. Білемін жалын жастардың, көңнің құлын бұрамасын жай. Аяулы мекен асыл жай, ғасырдың құламасындай, Эйфелдің мұнарасындай. Жан жақты өсіп жетілген, таразым менің осындай. Таразым, жырым, бақтары сондай мантаны. Тыншымас сірі, атқылап көкке фонтаны. Сәт сайын өсіп, келеме деймін бұл қала. Айшығы онап, гүл көркі көзі тартады. Мұндайда тіпті сен болып, іріп саңғайғы, арулар кілен жанарды жиі арбайды. Көздері сонда атады ұшқын. Мен сонда өзімнен өзім өртеніп келе жаздаймын. Сандаған тағдыр, айрылсып, қайта тоғысып, опық жет бірде шаттана шалқып сол үшін. Алып қалан бейнесі андатар жүрек соғысын. Ана тілім, ұлы тілім, ардағым, қуатыңмен сан биікке самғадым. Ана тілім мәңгілікке жаралған,
бабалардың тілі, ділі, арманы. Кедергілер қаншама кез келсе де, менің тілім жоғалмайды, өседі. Сұлу, сазды қалпын жоймай бүгінге, жетті ықылым замандардан кешегі. Тілім барда, мен де бармын, тірімін, өз тіліммен молаяды білімім. Осы тілде сөз сөйлеймін, ән салам. Тілім ұлы болса, мен де ұлымын. Құдіретті, қасиетті ана тіл, тер төгем мәртебең үшінде. Бұл басты мақсатым болатын, сол мақсат әлі күшінде. Қиындық болса да шегінбей, тар жолдан тіліммен бірге өттім. Қазақтың жері мен еліндей, қазақтың тілі де құрметті. Бір тұтас мемлекет, бір тілде сөйлеу керек қой, бұл міндет. Сол мұрат жолында тер төктім, мұратқа жетпеуім мүмкін бе? Өмірде сен қымбат, ардағы менің жан жүйемді иіткен. Мен қазақ тілінің байрағын көтере беремін биікке. Мен Амангүл Бәкенқызына арнауым «Ұстаз ана» деп аталады. Бұл өлеңім арналады ұлы ұстаз атына, үлгі болар ісіменен жиналғаным барына. Қара көзді, жылы жүзді, жаннан шуақ тараған, құдіретіне тамсанады, таңғалады бар адам. Бала едім, шәкірт едім, кеудем толы күш жалын. Ана болып алға тартқан арман жолын нұсқадың. Оқыттың сен, үйреттің өзін туған қазақ тілімді. Лайықтысың бар асылға, ұстаз ана сондықтан. Шәкірттерін келді саған қуып білім жолдарын. Бар жанымен білім бердің, аянбадың, танбадың. Менде дағы кете бардың жүрегінен от алып. Өстім ана, келді мен бір өзіне құсағым. Сенің ұлы жеңістерін жетелеген арманға, кемеңгерсің, бағыт бердің өзің тұра талайға. Ұстазына, сен жолдызсың, сенсің күннің шуағы, сен жалынсың, өшер емес, мәңгі оттың алауы. 11-ші сыныптан комитеттің атынан, ата-аналардың атынан сізге үлкен алғыс хат. Осылай шештік. Құрметті Жанғазы Амангүл Бәкенқызы, ұстаздық шеберлігіңізге мың алғыс. 2016-2017 жылғы оқу жылындағы еңбегіңіз үшін алғыс білдіреміз. Ұстаз, осы сөзде жатыр қаншама ұлылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл-Фараби, Ибраим мен Ақаңды, осы сөз ғой бізге қойған ұлылық. Егеменді тәуелсіз Қазақстанда өркениетке бастар жолдың бастауы мектеп десек, мектептің басы тұлғасы һәм жүрегі мұғалім. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күншуағы, азбайтұғын адамның алтындығы деп Ғафыр Байбек жырлағандай, сөзі маржан, үні ән ұстаздарының бірі Амангүл Бәкенқызы, сізді бүгінгі мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге қажымас қайрат, толағай табыстар және шығармашылығыңызға шабыт тілеймін. Бүгінде Сүлеймен Демирел университетінде халықаралық журналистика мамандығы бойынша жоғары білім алып, елге қызмет етіп жатуымның басты себебі кезінде талабымызды тап басып, талабымызды ұштаған өзіңіздей дана ұстаздың арқасы деп білеміз. Сізге көптен көп рахмет. Биіктердің төбесінде, білімнің белесінде, өмірдің рухани кемесінде шәкірттеріңізді білім нарымен сусындатып жүре беріңіз. Барлық бастамаларыңызға сәт. Біз өте қуаныштымыз біздің қызметкеріміздің жаңағы қалай қалыптасып, қалай дамып, біздің мектепке келгендегі өсіп өнгендігін тек қана көріп қоймай, оқып қоймай, онымен бірге оған жаңа қатысқан адамдардың, бұл кісіні сыйлап келіп отқандарына біз өте қуаныштымыз. Біздің қатарымызда жүрген мұғалімдердің алғы қатарларының бірі. Енді біздің мектепке де осындай нәрседен өтіп барып келетін мұғалім ғана келеді, шыны керек. Өзі өлең құрастыра білген, өрнектей білген деңгейге жеткізу үшін мұғалімнің өзі де ақын болу керек. Әр қазақ тілі пәнінің мұғалімі ақын бола бермейді, бірақ жақсы қазақ тілі пәні мұғалімі бола алады. Сондықтан мынау жаңағы тек қана пәнді таңдаған кезде жаңағы өзінің пәніне толыққанды сай адамдар болады, бірақ жақсы мұғалім болып та жүре беретіндер болады. Бұл енді бір өзі бір Алланың берген, өмірдің берген бір бақыты шығар. Адам өзі бір
өмірінде бір екі таңдау жасайды ғой. Сол екі таңдауының бірі өзінің мамандығын таңдауы, оның ішінде мамандықты ұстаздық таңдағанда өзінің пәнін таңдауы. Яғни күнделікті мектепке келгендегі өзінің жаңағы жан дүниесі сонымен толық қанаттанып оқушыға сондай деңгейде бере білген, енді бұл кісінің өзінің бақыттылығында бәріміз соған бүгін қызығып отырмыз. Осындай кісі ұстаздық етеді деп айтып жүретіндей болып. Құтты болсын шынарыңыз. Бүгінгі біздің әріптесіміздің кешіне келгендеріңізге үлкен рахмет. Қазақта сөз бар: тіл тілмаш, ақыл уәзір, көңіл сұлтан, кеуде сарай, көз қарауыл, мұрын дәрігер, аяқ құл, шамшырақ жан дейді. Осы біздің Аманкүл Бәкенқызының шамшырағы жана берсін лапылдап, аяқ қолы талмасын, қол жендет дейді. Қол жендет тек қана жақсылыққа барсын, мұрын дәрігері тек қана мынау ақындықтың исін сесін, көз қарауылы осындай кештерді көріп, соның әрқашан куәгері болсын. Керемет біздің Аманкүл Бәкенқызы өзінің түріне, сайына ақылы сай адам ғой. Сондай бір ғажап адам, өмірге келмес адам. Бұл кісі научный проекттердің бәрінен Қазақстаннан бірінші орын алып жатыр. Мынау мектепте туған елге тағзым танымалдық өлкен арнаулы экспедициясына бірінші рет өзі барды. Оған елдің бәрін барғысыз келетін ұстаздардың деп әкімшілік осы біздің Аманкүлді ұсынды. Себебі оның істеген еңбегі зор осы мектепте. Өлеңдерің, маржан жырларың жырлана берсін, ал өлеңдерің мынау Ниагара водопады сияқты сарқырай берсін. Біз әрқашан осы сенің жақсылығының, кештерің куәгері болуымыз керек. Жарқын болашақ Қазақстанның мәртебесі жоғары болып, биік шыңнан көріне берсін жалауы.